17-ші наурыз еліміз бойынша шаңырақ күні. Атаулы күнге орай қалалық ішкі саясат бөлімі мен анаға тағзым орталығының ұйымдастыруымен өнегелі отбасы елтірегі атты шара өтті. Кездесудің басты қонақтары күміс ылағыл және алтын тойына жеткен ерлі зайыптылар болды. Ұлттық тәрбиенің адамгершілікпен имандылықтың, ізеттілікпен инабаттылықтың бастау бұлағы отбасы. Сондықтан өз ұрпағын ерте бастан отбасы құндылығына баулыған қазақ үшін шаңырақ ең киелі, ең қасиетті ұғым. Бүгінгі кездесудің басты себебі де 50 жыл, 40 жыл, 25 жыл отау құрып, бір шаңырақ астында ұрпақ өрбітіп, бүгінде мақтаны байтар отбасыға айналған шаңырақ иелеріне арналмақ. Өмірімді қайтадан бастайтын болсам, осы кәсібімді, осы жарымды таңдаймын. Әрине, тағдыр деген болады, өмір деген болады, оның қиыншылықтары болады, оның бәріне төзе білу керек, көтере білу керек. Біз енді екеуміз соңында көтердік, асымадық, тасымадық, жасымадық, ең бастысы. Кештің құрметті қонақтары өздерінің өмірлік тәжірибелерімен, отбасылық құндылықтармен бөлісіп, жаңадан бас қосқан жас жұбайларға ақыл-кеңестерін айтты. Оларға залдағы көрермен тарапынан түрлі сұрақтар қойылып, жауаптар алынды. Біздің енді отауласқанымызға 25 жыл болып отыр биылғы жылы. Мінекей жас отбасыларға үлгі есебінде танытып, кездесуге шақырып, жақсы бір сыр сұхбат болды деп ойлаймыз. Енді мынау Наурыз қарсаңында мынау келе жатқан әрбір отбасына береке, байлық тілеймін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, отбасының іргесі сөгілмесін, әрбір отбасында шаттық қуаныш болсын. Кездесу кешінде жақында шаңырақ көтеріп, отбасын құрып жатқан жастардың неке қию рәсімі орындалды. Ахат бөлімінің маманы Жансая Дүйсекова отбасына неке куәлігін табыстады. Оларға гүл шоқтары мен бағалы сыйлықтар табысталды. Іс-шара соңы анаға тағзым орталығының өнерпаздары дайындаған концерттік бағдарламаға ұласты. Наргиза Төреқұл, Әділ Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, 77 News.